Assalamu alaikum barşa Kasport arnasının körermendere, barşa futbol süyer jankörler. Kasport arnasının eferinde adettegidey dop-doda bağdarlaması Olimpiyat futboldan Kazakstan чемпионатының 11-ші тур ойындары аяқталды. Өте қызықты матчтар болды, тіпті күтпеген нәтижелер тіркелді. Енді дәл осы 11-ші турдағы барлық 7 матчқа біз шолу жасап өтсек, ендеше студиямыздың қонағымен таныстыра кетейін. Нұржанат Қабдолұлы, футбол жанкүйері, футбол шолушы. Қош келдіңіз, Нұржан. Қош көрдік, рахмет. Нұржан, 11-ші тур аяқталды. Ең бір есте қалған, ең бір ерекше әсерлеген матч қайсы болды? Ол біреуіміз. 2-1-дей матч, орталық матчтар деп айтуға болады. Оның өзі Астана Қайрат матчы, одан кейін Ақтөбе Тобыл матчы. Екі матч. Бірінен бір өтеді. Оны қазір тоқталған кезде толығырақ айтып берерім. Жақсы. Енді біз біріншіден қазір кешелі бүгінгі болған ойындардың нәтижесін бір қарап алайық, иә? Кеше енді 5 матч өтті. 5 кездесудің 5-еуінде өте бір қызықты ойындар болды. Мысалы, Шахтер өз алаңында бірден үлесемен Ордабасын жеңді. Ордабасы 3 ойын қатар ұтылып қалды. Атырау болса, есепте алға шықты, бір емес екі рет сөйтіп Қызылжар теңестіріп кетті 3-3. Астана Қайратты тас талқан етті. Ақсу Кәкімов пен Жақсыбаевтың соққан голынан кейін 2-2 үлесемен Тұранды жеңді. Ақтөбе болса, бір ойыншы кем ойнап, тобылды ұтып кетті. Бүгінгі ойындар. Бүгін 2 матч өтті. Мақтаарал Каспийді жеңді. 2-1 маусымдағы Мақтааралдың 2-ші жеңісі өз алаңында екеуі де. Тараз болса өз алаңында Ақжайық тұтып турнир кесесінің 1-ші орнына көтерілді. Міне бұл 11-ші турдың жалпы 7 матчының есебі. Енді бастайық. 1-ші ойын. 1-ші ойын бұл Шахтер мен Ордабасы 11-ші турды бастап берді. Бұл ойында Роман Муртазаев гол соғып кеншілерге жеңіс сыйлады. Ордабасы өткенде Атыраудан сырт алаңда 1-2 ұтылып қайтқан, өз алаңында оны Астанадан ұтылды, ол жерде де 1-2, енді мына жерде 0-1. Ордабасыға не болды? Шахтер қалай өз алаңында Ордабасын жеңіп кетті? Бірінші, ел біріншілігінен бастайық. Биылғы чемпионат бұрынғылардан өзгерек. Оған бірнеше факторлар, себептер бар. Қазір бағдарлама барысында оған тоқтала жатамыз, өздеріңізде біліп отырасыз себептерді. Оның біріншісін айта кетейік. Бұл жерде биыл фаворит дейміз ғой, фавориттердің кез келген командалардан ұтылып қалуы ғажап емес дейтін нәрсе сирек емес, керісінше жирек болып жатқан секілді. Өйткені енді өздеріңіз білесіздер, мысалға Астана Ақжайықтан ұтылып қалды деген секілді. Қайраттың қалай ұтылып жатқандығын біліп отырсыздар. Ақтөбенің ойындарын көріңіздер. Сол секілді кез келген команда кез келген фаворит тұтуға қауқарлы. Бұның бір себебі енді ақшаға келіп тірелетін шығар, бюджеттердің төмен дегеннен кейін командалардың бір деңгейлесі болып қалды. Сондықтан да бір қызық чемпионат көріп жатырмыз. Бұрын бұндай чемпионатты қашан көрдік соңғы рет, есімізге түспейтін шығар. Сондықтан командалардың орналасуы да жиірек. Жарайды, енді Ордабасыға келейік. Ордабасына чемпионат бастар алдында шолушылар болсын, сарапшылар болсын, аутсайдерге жақын ойын көрсетеді дегендей пікірлер болды. Басым көпшілігінде. Өйткені олар жаңағы өз түлектерімен ғана ойнаймыз деген ақпарат шығарды ғой. Шығарды. Одан кейін солай болады, бірақ чемпионат басталар да қазір санасаңыз 10-нан асып кетеді ғой деймін лидерлер. Егер жаңағы еуразиялық одақтық ойыншыларын қосатын болсаңыз. Ал енді одан кейін енді Ордабасының Седневтің жақсы жұмыс жасап жатқандығы көрінеді. Ол жастармен жақсы жұмыс жасай алатыны белгілі. Сондықтан да Ордабасының үйдегі ойындарында көп ұпай алуының бірден бір себебі сол. Бір үйдің командасы секілді Ордабасы. Сырт алаңға барса ақсақ болады, үйде жақсылап бір атой салып кеңінен көсіліп алады. Сондықтан да бұлар сырт алаңда қиындау болды. Оның үстіне бұл жерде Шахтердің де факторын айту керек. Неге десеңіз, Шахтер соңғы 3-4 ойында жақсы деңгейде ойын көрсетіп келе жатыр. Енді биылғы Шахтердің құрамын өткен бағдарламаларда бір айттық қой. Биыл енді бір минусы жақсы ойын бар команда, жақсы ойнайтын команда, тек бір минусы легионерлер көп дейміз. Енді былтырдан қалған мысалы Назаренконы айтыңыз, Эдин Рустемович деген жап жақсы ойыншы бар, көп осындай ойыншылар. Тек қазақстандықтар аз демесеңіз, ойыны жақсы. Сондықтан соңғы 2-3 ойында өз алаңында басталды, өздерінің негізгі стадионына оралды, жанкүйерлердің көптеп келу факторы да әсер еткен шығар. Сондықтан Шахтер қазір өз бабында, олар Ордабасыға ұпай
алған жоқ, алдырған жоқ. Не, міне, Мұртазаевтың бір ғана голы ойын тағдырын шешіп кетті. Енді шынымен де Шахтер биыл осындай құраммен негізі чемпиондыққа таласуы әбден мүмкін дейді. Өйткені Мұртазаев бар, Тәттібаев бар, және Тоқтар Жаңғылышбай, Сиридов бар, шабуыл шебінде ойыншылар көп. Оның үстіне жаңағы былтырғы маусымдағы ерекше ойын еске салайық конференция лигасында. Дегенмен Мұхаммед Адиев ұлттық құраманың бас бапкері болып кеткеннен кейін кеткені келгені белгісіз бір байқаусы болып қалды. Өйткені ойын ары қарай сол қарқында жалғасуда. Енді ордабасы мынау Серж Ньюадзе жап жақсы сұрмергендер көшін бастап 8 гол соғып 7 гол соғып жақсы келе жатыр еді. Бірақ қатарынан Астана, Атырау, Шахтердан ұтылды. Ордабасы басында қарқынмен әдемі келе жатты да осымен басылып қалды ма, әлде бұл жай бір үш матч кездейсоқ есептеп айтамыз? Бұл енді бір болады ғой, бір ақ қара бір сондай бір кезеңдер деп айтамыз, жолақтар кезеңдер деп жатамыз ғой. Сондай деп ойлаймын, ордабасы әлі өзінің ұпайын алады, ол сөзсіз. Өйткені ойыны ширақ, жас жігіттер жалындап тұр, көздерінен жалын байқалады. Одан соң ойынды қарасаңыз, ордабасыда жылдамдық бар, қарымта шабуылға тез шығу секілді өздерінің осындай ұтымды жастардың ұтымды жақтарын жақсы пайдаланып жатыр. Енді Шахтерді айтсаңыз, жаңағы ойындарынан кейін расымен де бапкердің кеткеннен кейін басқа бапкер келіп бір матч бір жақсы ойнап, одан кейін қайта бір сүреңсіз ойын көрсететін командалар болады ғой. Жоқ, керісінше осы бір тұрақтылықты сақтап қалды. Тарасов қалай ойнап жатыр, қандай голдар соғып жатыр Шахтерді. Сондықтан Шахтер енді жаңа чемпиондыққа таласады демей ақ қояйық. Менің ойымша чемпиондыққа бара алмайды ғой, бірақ кемі бір үздік бестіктің қатарында болуға әбден лайық команда. Не кедергі Шахтерға чемпиондыққа таласуға? Біріншіден ойынның деңгейі әлі оған жете қойған жоқ, тұрақтылық жоқ. Өйткені чемпиондық бір психология, бір тұрақты, әр матч сайын кемі тең ойнап, кейін болмаса жеңіп жататын команда әлі жасақтала қойған жоқ. Былтырғы маусымда сол Европа ойындарында жақсы бір психологиялық тұрғыдан өздерін алып шықты. Енді одан кейін чемпионатта бөлек қой енді оның ойнауы. Сондықтан тәжірибе жетісіңкіремейді әзір. Әлі. Енді бір екі жыл осы құрамды әлі де пысықтап, жасақтап, нақты ойыншыларды алып, жақсы бір бапкер ұстап түйетін болса, онда бір екі жылдықта шығып қалуға жарамыз. Иә, Шахтер негізі мынау жалпы бір клубтарға қарап айтады ғой, қақпашы жарты команда деп. Шахтерда дәл солай шаски жарты команда, өйткені дәл осы ордабасымен болған ойында бірнеше сейв жасады, тіпті ордабасы теңестіріп кетуі де мүмкін еді. Жақсы, Шахтер 3 ұпайға ие болды. Бұдан кейін біз 6 гол соғылған ойынды көрдік. Ол Атырау мен Қызылжар арасындағы матч. Бушман хет-трик, яғни 2 пенальти соғылды. Атырау болса жеңіс есепті сақтай алмады. Сол кезде Атырау командасы Астана Қайратпен бірге болып жатты да ойын. Атырау жеңсе бірінші орынға шығып кететін 20 ұпаймен, иә, 20 ұпаймен. Бірақ Қызылжар соңғы минуттарда есеп теңестіріп кетті. Ол жерде пенальти де күмәнді деп те көп жазып жатыр Атырау жанкүйерлері. Бұл матчқа байланысты не айта аласыз? Бұл матчқа байланысты айтатын болсақ, бір жақсы матч болды. Жанкүйерлерге ұнағаны сөзсіз. 6-1 дей доп соғылды. Енді Атыраудың ойына келейік. Өз алаңында қабылдады. Атыраудың өз үйінде жақсы ойнайтынын жақсы білеміз. Одан кейін Атыраудың биылғы ойыны жақсы. Бапкер қазақстандық бапкер, бірақ команданы сауатты түрде ойын қалып шығады. Ол қорғаныс болсын, Филипповичтің қанша гол соққанын көріп отырсыздар қазір үздік сұрмергендердің қатарында. Ол да бір жақсы трансфер болды меніңше. Яғни Амандық Нәбихановтың голы әдемі соғылды. Енді бұл матчтың алғашқы минутында соғылған гол, 3-ші минутта соғылған, қателеспесем, иә. Қызылжардың қорғанысы бұл жерде сыр берді. Сол аяқпен әдемі қадап жіберген екен. Бұл Нәбихановтың алғашқы голы, қателеспесем. Атырау әлі өз дегеніне жетеді меніңше. Ойын жақсы. Енді Қызылжарға келсек, Қызылжар бас бапкері де кетті, жаңа бас бапкер келді. Жаңа бүгін тың ақпарат шықты. Өткен ойында білесіздер ғой, клубтың президенті Лори алаңға шығып кетіп, төрешіге ұмтылған. Соған байланысты бүгін жаңағы отырыс өткізілген екен. Ол кісі 7 матчқа шеттетіліпті. 7 матчта стадионда болмайды, және 150 айлық есептік көрсеткіш айыппұл төлейтін болып осындай үкім шыққан екен. Сондықтан Қызылжардың да өзінің ішкілігі, өзінің проблемасы өзіне жетеді. Сондықтан енді 3-ші допқа келсек, 90-шы минуттан кейін соғылды ғой. Шынымен де барды қарап отырсаңыз, жай ғана ойын барысында қақтығыс, иықпен бір-бірде түйіскен екі ойыншы айып алаңның ішінде. Сәл енді
Korganışı komandanın oyuncusunun sel bir kolun sermegeni baykaladı. Bırak onun nahtı bir şıntağının tigeni betke bir katlı bir soğuk bulğandığı aykın körünbeydi. Sonuqtan bu jürde karapayım körürmenin retinde aytayın. Bu jürde Atıra uşpayğı layıqtı oldu mu? Layıqtı boldı. Мына пенальти бекер берилди деп эсептейбиз басым. Я енді қазір міне Атыраудың 2 пайын осы жерде ұрлап кетті ғой. Я, біз мына жерде қазір Қызылжар командасының Бушманның голын көрдік. Енді әдемі айып тобын орындағаннан кейін бұл жерде ешқандай күмән жоқ. А одан кейін міне осы жерде Қызылжардың бұл пенальти, пенальти төреші Антон Кучма, Көкшетаулық маман. Міне осы жерде пенальти белгіледі. Бұл жерде енді нақты бір Жоқ, бұл жерде де анық көрдіңіз бе? Шабуылшы ойыншыны аяқпен тусап құлатты. Бұл жерде де пенальти болды деп есептейміз басым. Бұл жерде пенальти бар. Бар. Қорғаныс шебіндегі ойыншылардың қателігі. Содан кейін Бушман нүктеге келіп пенальтиді сәтті орындай алды. Иә. Есеп 2-2 болды. 2-2 өзгерді. Бұл жерде де доп маңдайшаға тиіп алаңға сызығынан өтіп кеткендігін айқын көрді төреші. Сөйтіп 2-2 өзгерді. Негізі енді мынау Қызылжардың бапкері Әли Әлиев біраз командадан жаттырды. Шахтер бар, Астана жастары деген секілді. Жеңіске барды. Жеңіске келді, сөйтіп міне Қызылжарға келді. Бұл бапкер конференция лигасында жалпы Қызылжарды маусымда мынау 40-тан шығара ала ма? Қазір 13-ші орында ғой. Қиындау. Қиындау болады. Өйткені қызылдардың қауқанын көрдіңіз ғой. Біз мына командамен конференция лигасына шұбаққа бармаймыз. Чемпионаттағы түріміз мынау. Енді қарай беріңіз Атырауға осы. Қорғаныстағы қателікті көрдіңіз ғой. Иә. Қорғаныстағы өрескелі қателіктер. Допты шабуылшыға беріп қоя салды. Міне Филиппович дубль жасады. Дубль жасады. Бұл жігітте қазір мынау Педро Женюмен теңесті. Астананың шабуылшысымен. Филиппович үздік сұрмергендер қатарында Сержи Нюадзе қалып қойды қазір. 8 голдан соғып тастады міне жігіттер. Мына қараңыз енді қорғаушы допты. Сыйлады ғой былай айтқанда. Иә, былай айтқанда 3-ші голды Атырауға бір сыйлады десек те болатын шығар. Өйткені шабуылшы төніп келе жатқан кезде допты негіз былай тоқтатпайтын шығар. Кәсіпқой қорғаушы. Әрине. Енді білмеймін бұл жерде не себеп болған. Атыраудың енді биыл алаңын, жасыл алаңын ауыстырды ғой айтпақшы. Иә. Бұрын енді сын көтермейтін. Мына жасанды төсеніш Атыраудың сын көтермейтін мұнайшыда. Енді соңғы үлгідегі соңғы жақсы төсеніш деп айтып жатыр. Дегенмен енді ойыншылар өздері біледі ғой, бірақ бұл жерде жасыл алаңға екі команда да бірдей ойнап жатыр. Сондықтан жасыл алаңға жаудың қажеті жоқ. Бұл жерде енді команданың нағыз өрескел қателіктері қорғаныс. Міне, мына жерде шынтақпен ойнады деп пенальти белгілеген ғой, қараңызшы. Иә, шынтақпен. Шынтақ жаққа тиіп кеткен. Контакты болды енді, оның саншалықты, қаншалықты контакт болды, құлаған бір ебедейсіз болды. Қайдан білейік енді? Қызылжар, Атырау жанкүйерлері көп жазды әлеуметтік желіде. Бұл пенальти емес, бұл енді асығыс қабылданған шешім деп. Бірақ енді төреші бұл жерде не үшін пенальти белгіледі? Жақтың тұсына тиіп кеткен ді. Енді мынадай нәрсе ғой. Біз көрерменбіз, иә? Біріншіден, варды көрген кезде бізге әсер етуі сәл ғана бір контакт болды. Енді ойнап жатқан кезде қолың сермеледі, аяғың жүгіріп келе жатсың деген секілді ондай ойын сәтінде болды деп есептейді. Бірақ енді біз маман емеспіз ғой. Мамандардың трактовкасы дейміз ғой. Иә, көзқарасы бөлек. Көзқарасы бөлек болуы мүмкін. Біз айтамыз, бірінші допқа ойнады деген секілді біз жалпақ ережелерді білеміз де, соған байланысты айтамыз. Ондай қатты бір соққы болған жоқ, ойын сәтінде талас тартыстың кезінде болған дүние деп айтамыз. Енді оны екі жақты талдауға болады, бірақ енді меніңше бұл жерде пенальти болған жоқ-ау, болды дегеннен гөрі болмады деген басымырақ секілді. Енді мамандар, бірақ кейде бір нәрсе болады, варды варға шақырады ғой, варға бас төреші өзгеріп берген кезде өзіңіз шешіңіз дейді. Кейбір төрешілер пенальти беру мүмкін, кейбір бермеу мүмкін. Ол енді төрешінің өз көзқарасы, жеке көзқарасына да байланысты болып қалуға жағдай емес. Жақсы. Бұл ойында жалпы енді Атырау Қызылжар үштеш ойнады және бір-бір ұпайға ие болды. Қадірменді көрермендер, Олимпет футболдан Қазақстан чемпионатының негізгі демеушісі Олимпет букмекер кеңсесі. Астана Қайрат ойыны. Астана Арена стадионына әжептәуір жанкүйерлер келді. Ел классикасы. Қайрат өзі қазір негізі Қайраттың қайраты мықты емес қазір, иә, білеміз оны. Өйткені бірінші жеңіліс емес. Астана 6-0 ұтты. Лайықты болды ма Қайрат осындай тас талқан болып жеңілуге? Әңгімені әрден бастайықшы.
мен қарсы сұрақ қойын, осы ел классикасы дегенде нақты Астана мен Қайраттың ойын деп қабылдайсыз ба? Дәл қазір жоқ. Дәл қазір қабылдамаймын. Қабылдай алмаймын. Е, осыған дейін, осыған дейін, былай қойынды, бұл Исаэл кезінде, яғни Жерар Гоу, былтырғы маусымда алып қарасақ, негізі жап-жақсы ойын болған. Енді биыл Қайраттан бір ерекше ойын күткен негізі Астанаға қарсы. Өйткені осыған дейін жеңіліп жүрді, бірақ Астанаға қарсы басқаша ойнайды деген. Бірақ ел классикасына лайықты ойын көрген жоқ. Рас. Енді мен сіздің пікіріңіз. Менің пікірім мынадай. Әріден бастайын. Ел классикасы деген сөзді жалпы қаншалықты дұрыс қолданып жүрміз деген мәселе. Осы турасында мына түрлі пабликтерде көп пікірлер жазылды осы матчтың алдында. Қазір ел классикасы дейміз, жақсы. Бұған бір паблик мынандай бір аргументтер келтіріпті. Ақтөбе мен Тобылдың жанкүйерлері қарсы шығады, бірақ олардың кезіндегі текетірес ел классикасы болған жоқ. Қазір Қайрат пен Астананың текетірес ел классикасы. Оған мынандай аргументтер келтіреді. Қайрат пен Астана Европа турнирлерінде ойнады. Иә, дейді. Бұл бір. Одан соң көп жанкүйер жиналады дейді. Бұл екі. Одан соң ол кезде футбол осы елдің екі Астананың командасы ғой, оңтүстік Астанамыз ғой. Екі, екі үлкен қаланыкі дейді. Ол үш, төртінші не дейді? Ол кезде ойын мынандай қызықты болған жоқ, жылдамдық болған жоқ дейді. Енді осындай бір 5-6 ма факторлар келтірген. Сіз келісесіз бе олармен? Мен бұны келіспеймін. Мен бұл жолы Ақтөбе мен Тобылдың жанкүйерлерін қолдағым келіп отыр. Сол екі команда арасында ғой. Неге дейді? Оған мынадай аргументтер бар. Жаңағы айтқан екі үлкен қала. Енді қазір Ақтөбені алсаңыз, салыстырмалы түрде Қазақстандағы үлкен қалалардың бірі. Қазір енді Шымкент бар, 3 мегаполис, 4-ші мегаполис Ақтөбе болады деген үлкен бір әңгіме бар, немесе ол енді қаншалықты қол қойылғандығын білмеймін, бірақ сондай сол барысында бір жұмыс істеліп жатқан дүниелер бар. Бұл бір. Екінші, жер көлемінен алсаңыз да, Ақтөбе қазір Қарағанды облысы бөлінді ғой енді. Жезқазған кетті деген секілді жаңа облыс ашылды. Қазір Ақтөбе облысы бір жорынға шықты. Бұл екі. Үшінші, ол кезде футбол жылдам болған жоқ дейді да. Ол кезде енді қараңыз, ол кезде Англияның да футбол қазіргідей деңгейде болған жоқ. Иә. Салыстырмалы түрде дейік. Бір саты болсын, Англияның футболы дамыды, қазір жылдамдығы да басқасы да ол кезбен салыстырғанда бір бас жоғары. Сондықтан Қазақстанның да ондай бір бас жоғары болуы қазір заңды. Бұл екі. Үшінші, көп жанкүйер жиналады дейді. Сіз Ақтөбенің тіпті оқжетпеспен ойнаған ойында кемі 7000-8000 жанкүйер отырады. Ал мен өз басым Астана мен Алматының стадиондарында болып жүрмін. Осыған дейін чемпионатта тегін кіргізіп 5-6000 жанкүйер жинай алмайтын. Тек Қайрат пен ойынға келеді Астанада. Немесе Қайратта, сонан соң Еурокубоктерде жиналады. Иә. Бұл ненің көрсетіші. Одан кейін мынадай бір аргумент келтіреді. Топ клубтармен ойнады дейді да. А сіз ойлаңыз, кезіндегі Вердердің құрамында Ақтөбемен ойнағанда кім жүрді? Месит Өзіл жүрді. Қазір қайда деген секілді. Ақтөбе топ клуб сол кездегі топ клубтармен ойнаған жоқ па? Мысалға Вердерді алыңыз, АЗ Алкмарды алыңыз, Динамо Киевті алыңыз. Және де мынадай бір нәрсе бар. Ол кезде жалғыз Ақтөбе Қазақстан футболына ең үлкен ұпай алып келетін Еуропада. Сол ұпай арқылы қандай клубтар қандай турнирге қатысатындығы айқындалады ғой, турнирдің жаңағы мемлекеттің федерацияларының рейтинг арқылы. Сол кезде Ақтөбе жалғыз өзі 4-5 ұпай жинаса, қалған 3 команда 0-5 ұпай, 1 ұпай, ар кетсе 1,5 ұпай жинайтын. Оны ескеру керек деп ойлаймын. Енді осындай аргументтер көп, және тобылдаңызшы мысалы Интертото кубогын қалай өтті. Одан соң Галатасарай мен Қостанайда қалай тең ойнады? Ол топ клуб емес па? Осындай бір нәрселер дүние бар. Сондықтан 90-шы жылдарда болсын, 2000-шы жылдарда болсын, ол ел классикасы болып қалыптасты. Ол кезде неге бұлай жұртшылыққа ел классика деп есептелмейді? Өйткені ол кезде интернеттің дамуы нашар еді. Әркім өз телефонынан матчты қарай алмайтын еді. Ютубта футбол деген жоқ еді. Тіпті қала берді Қазақстан чемпионатын телевизордан көрмейтін едік. Иә, тек қана жаңалықтардан. Жаңалықтардан естіп отырамыз, кім қалай өтті. Сонан соң белгілі бір футбол бағдарламаларында шолуын ғана көрсетеді, голдарды ғана көрсетеді, болды. Иә. Жақсы. Енді бұл Астана мен Қайрат арасындағы жай қарапайым матч дей салайық онда, иә. 6-0 күттіңіз бе осындай есепті? Жоқ, күткен жоқпын. Мен ойладым, теке тіресті бір керемет матч болады деп. Жылда енді өзіміз білеміз ғой. Мен жоққа шығармаймын, екі команданың өте теке тіресті қазіргі таңда бір
birinci oranğa layıqtı bir oyun körsetip bir-birine tisterin kaynap çıqatındığı. Ol sözsüz onda moyındau kerek. Bırak ol oyunğa say oyun körsete almadı Qayrat nege? Misal qalayıqşı. Küllü Qazaqtın süyüktü komentatorına aynalğan Seyitkant'tın stilinşe söylesek. Amangelde ağamız aytar edi. Klubtın äkimşisi her birine söz arnağan soñ Sırjan'ın salkınkandılık tanıttı. Solağa ken komanda türlenip sala berdi. Tomas torga dopti topırlattı. Kiyimi iki gol soğam degen emeurimmen Eugenio'ñız maksatına jetti. Rayıñızda bir kiyimi bir dop soğam dep rayınan qaytpay bir goldu enşilep ketti. Al Qayratqa kelik. Biz biletin Beke yolu bilgeninden bergeninden beretsi köp bap keret. Bilesizdir. Camp Nou'du küngürentip Barcelona 1-1 2 minut tukanda bul bap ker şubakka şığarat kez kelgen komanda degendir boldu. Qazır qayda? Arağa jıldar salıp Qayratqa ketti. Degen sekil endi kişkene obrazğa kirip aytıp otqan ko Amangelde ağamızdı sağınğan jan küllör de bar şığar. Komanda bolsun. Men de uyıp tındap qaldım. Osınday närse qo endi. Şını men de qarap otsañız жас балалар мен чыкты энди қорғаныста. Бірақ Қайраттың бір нәрсесін мойындауымыз керек. Бұл кісіге Құрбан Бекейұлы келгелі бері жарақаттан көз ашпай жатыр. Біресе Васиіні жоқ, Эквеңіз келгелі ойынға шыққан жоқ. Маки Баниягыңыз әлемделуде. Оны Алвеш қызылға қағаз алып кетті. Екі ойынға кетіп қалды. Жаңа ғана 2 апта ма, 3 апта ма ойнаған Канте бірінші минуттан бастап алаңға шықты. Дегенмен енді бұндай 6-0 күтеміз деп ойлаған жоқпыз. 6-0 Астана жеңді. Әрине Қайраттың қазір жағдай сәл нашарлау. Екінші матч Ақсу мен Тұранға келейік. Кәкімов, Жақсыбаев екі қазақстандық жас жігіт гол соқты. 2-0 есебімен Ақсу жеңіске жетті. Тұран командасы бұл жолда ұпай ала алмады. Тұран тұрақсыз. Иә. Әзірге оны білеміз. Сырт алаңда болсын, өз алаңында Каспийден ұтылып қалды деген секілді. Әзірге бір әлі де бапкер ала қойған жоқ қой. Қуаныш Қабдол уақытша жүр енді, бірақ бапкер сөзсіз керек ау деп ойлаймын. Мына тығырықтан алып шығу үшін бір дұрыс бапкер табатын болса және ойынын қайта жасақтап тактикасын өзгертіп өзінің ойынын таба білетін болса енді ұпайлар алатын шығар. Осындай Ақсу, Мақтарал, Ақжайық секілді командалардан кем түспейтін команда ғой. Құрамына қарасаңыз да бұл ойында жалпы биылғы чемпионатта Какимовтың ойыны жүріп жатыр қазір. Осыдан 1-2 жыл көзден таса болып кетіп еді. Енді өзінің карьерасын бір жақсы деңгейге қайта шығаратын шығар деп ойлаймыз. Әдемі гол соқты 7-ші нөмірдегі Ақсудың ойыншысы. Ақсудың ойыны жаман емес. Әлі де өз ұпайын алып биылғы чемпионатта бір ортадан жоғары немесе ортаның маңайында жүретін команда ғой деп есептеймін. Мен аутсайдерге қатарына жатқыза алмаймын. Сондықтан Ақсудың ойыны жақсы, өз алаңында ұпайдан шашау шығарған жоқ. Тұранға қатысқан Жақсыбаевтың алыстан соққан голын қандай тамаша әдемі соқты. Ол өзі қорғаушы болса. Міне осындай жігіттер шеберлігін шыңдаса қазақ футболына бір плюс дегенді айтатын шығармыз. Иә. Ақсу 2-0 есебімен жеңіп, бұл қателеспесем 4-ші жеңіс болу керек Ақсудың осы маусымдағы. Тамаша орындау енді шыны керек 13 ұпай ғой деймін Ақсуда, қателеспесем. Ақсу командасында 13 ұпай. Тұран бұл жолы жеңіліп ұпайдан қағылды. Иә, енді Қуаныш Қабдолов Мұрза бұл команданың жақсы бір ойын қалыптастырып келеді. Дегенмен енді дәл осы матчта Ақсуға қарсы өте қиын ойын болды. Келесі турда да қиын ойын болады. Неге дейсіз ғой? Қателеспесем Ақтөбе қонаққа барады ғой. Енді кешегі ойынды көрсеңіз Ақтөбе өзінің жақсы бір деңгейге көтерілетінін көрсетеді. Иә, сол Ақтөбені ойына тоқталайықшы енді. Сердеров келе салып жаңағы екі гол соғып үлгерді. Мынау Жерар гол шоу жасап кетті тура матчтың соңында. Тобылға не болды деп айтуды әр дода сайын шаршадық негізі. Өйткені жеңілет әкімді жаңа қатты бір сөздер айтты деген де ақпарат шықты әлеуметтік желіде. Тобыл енді чемпион, бірақ чемпионыңыз қараңыз 10 ойыншыға қарсы 11 ойыншы ойнап жеңіліп жатыр. Не түрткі болды бұл жеңіліске? Әлде Ақтөбенің жаңағы жанкүйерлері басып тастады ма Тобылды? Ол сөзсіз. Енді бұрынғы Тобылдың ойыншылары болса бәлкім енді
бойлары үйрөнгөн чыгар Актөбөгө келип. Бирок энди бул тобулдун оюнчуларына канчалыкты асир эткендигин стадиондо отуруп байкоо керек чыгар. Онун үстүнө энди Актөбөдө бапкер ауысты. Актөбөгө келик, бапкер ауысты. Экинчи оюну Карповичтин келгели. Биринчи Каспийге барды, бирок утулуп калды. Бир кызык айтайын, Карпович кызылжардан кызылга каз ала келген ба дейм. Эки оюн өткүзү, экөөндө да кызылга каз. Буган дейин 9 оюнда Актөбөдө кызылга каз оюн алган оюнчу болгон жок. Кечеги Каспийдин оюнунда, Карповичтин алгач оюнунда Адукор кызылга каз менен оюн куулду. Одан кийин кеңес. Кеше кеңес. Энди калжың кой бул, салыштырмалуу түрдө. Сондай бир сайкестик болуп жаткандыгын айтып жатканым кой. Матчка келсек, Актөбөнүн экинчи оюну, бирок керемет матч болду. Сөзсүз эл классикасына татырлык матч болду. 11-12 миң жанкөр болду кой дейм, кателешпесем. Мынау YouTube'dan көргөнүбүз жакшы болду. Интер суу менен стадиондо отургандай жанкөрдүн даусу менен кубаттанып отурдук. Өтө керемет перформанс жасады 13-чү сектор. Сондуктан бул Актөбөлүк оюнчуларга жигер демейик, бир кошумча күч берди. Аяктар өздөрүн өзү жүгүргөн чыгар алга карай деп ойлойм. Анандай колдоодон кийин билмейм, жайып жүрүп бүлкүл басуу ол мүмкүн эмес секилди. Бул сөзсүз бир фактору. Одан кийин өз алаңында энди алдында Каспийден оңбай утулду. Сондуктан өз алаңында энди упай алмаса жанкөрлөрүн кечирмейтиндигин бел түшүндү Актөбө. Онун үстүнө тобулга каршы канча жылдан бери өздөрүнүн негизги карсыласы санайтын. Сондуктан Актөбөнүн оюну жакшы жүрдү кеше, бир жакшы оюн болду. Бул энди канчалыкты Карповичтин оюну деп айтуу кыйындоо менимче. Неге? Өйткөнү мындай себеп. Карповичтин келгенине көп болгон жок. Бир, экинчи оюну эки, үчүнчү өз алаңында тобулга каршы аларды каршы коюп кайраудун кажети жок Актөбөнүн командасы. Өздөрү кайралып турбу? Өздөрү дайын тур. Кайралган кылычтай кынында турду. Сондуктан Карповичтин оюнун энди Турганга каршы бир 2-3 матчтан кийин көрөмүз өзгөрүшүн. Яны Мухановтун тактикалык тургуда койгон оюнунан кийин Карповичтин канчалык өзгөрткөндүгүн команда. Бирок азап өзгөрүштөр бар, неге? Курамда. Албек Касым 1-чи минутта орно. Албек Касымдын мүмкүндүгүн жакшы билет го Карпович кызылжарда болсо калай ойноду. Одан кийин Темирлан 1-чи болуп Албек Куанга шар Карпович келди. Ойлойм энди. Сол Албектер кызылжарда жүрүп курамага чакырылды го улуттук курамага. Сол энди оюнун жоголтуп алама деп корукканбыз. Энди Карпович келгенден кийин бир плюсу Албек Касым болуп тур. Одан кийин Темирлан Ерлановту да кошту. Бирок оган себеп Адукордун кызылга каз алуу. Ол ойной алмайт орталганда. Лавиненконун жаракаты болуп, сондуктан 2-0 утуп кетти Каспий өзүнө. Сондуктан амал жок, солай жасоого туура келди. Ерланып чыгарды, Жулпан ортага жиберди деген секилди. Бирок мен бир байкаган нерсем, Карпович эгер оюндун барысында кереги кажети болуп жатса, менимче 4 коргоочу менде ойнойт, 3-чү орталык коргоочун ортага жиберет Жулпа секилди. Мына жерде тобул бир аяк астынан гол сокуп кетти. Аяк астынан жатып алып жамбас менен гол сокту деуге болотун чыгар. Мына жерде бир сәттілік серик болду деп айтайыкчы, караңызчы. Доп айналып келип өзү кулады, доп айналып келип кулап жаткан Аманычты тапты. Ол көрдү да, силтей салды, гол болуп кетти. Бар жүйөсүн кайта-кайта карады. Кайта-кайта карады, бирок менин оюмча гол болду. Өйткөнү Актөбөнүн коргоочусу жеңгенден кийин барып айтып турган сыяктуу. Жок, жок, жок. Өйткөнү Актөбөнүн оюнчусунун аягы Амановичтен сал кийинирээк турду, барды карасаңыз. Сызык менен сызык жок кой, бирок дегенмен солай болгон. Сондуктан адил болду деп ойлойм. 12 мүнөт косуп тастады. 12 мүнөт энди канчалыкты дурус дегенди мен түшүнбөдүм. Вар болду го жана, вар болду, оюнчулар болсо. Энди бул матчта сосын тобулду айтайык жана, э? Тобул соңку оюндарда сүрөңүз оюн көрсөтүп жатат. Онун ички бир психологиясында ма, ички командалык бир не бар секилди болуп көрүнөт мага. Сырттан кайдан билейин. Бирок оюну жакшы го, Кайыровтордун кайырып салатын тустары, Асхат Тагыбергендин шийири тартатын жерлери кешенде Асхат Тагыберген жаракат алып калды айтпакчы. Ден соолугу жакшы деп эстеп жатырбыз. Солай болгой, ден соолук тилейбиз. Айта кетейтин нерсе, Асхат жаракат алгандан кийин оюнчу ауыстыра албай калды тобул. 10 оюнчу менен калып койду оюн оюнчуга каршы. Оган дейин 10 оюнчу ойноп жатты го, Актөбөдөн кеңеси куулгандан кийин 10 оюнчу менен ойноп жатып гол салып кетти Актөбө. Одан кийин тобул жаңагыдай кызык гол салгандан кийин Асхат жаракат алды, одан кийин Актөбө кайта гол салып кетти. Сол кезде 10 оюнчу менен калып койду булар. Бирок бир кызыгы 5 оюнчуга дейин ауыстырууга болот го биздин чемпионатта.
А оның бір ережесі 5 ойыншыны 3 бөліп қана шығара алады екен. Яғни біресе 3 ойыншыдан, 2 ойыншыдан шығарып отырасыз, біресе 1 ойыншыдан деген секілді. Араға 3 рет қана жасайсыз, сол кезде 5 ойыншы толу керек. Оған дейін тобыл 3 ойыншыны шығарып қойды да, асқат жарақат алғаннан кейін 4 шығара алмайды. Шығара алмай қалды. Қосалқы төрешіге барып сұраған екен. Ойыншы шығара алмаз ба, жоқ шығара алмайсыздар деген екен. Бұл енді қаншалықты регламентке сай, оны мамандар біле жатыр. Москаленко командадан кетті. Кетті, отставка. Енді өкінішті. Мен шын айтайын. Тобылдың жанкүйерлеріне қалай екенін білмеймін, бірақ қазақ футболының жанкүйерлеріне өкінішті Москаленкин. Енді сол 7 ойында бірақ жеңіс. Иә. Мынандай құраммен негізі ұяттау. Ұяттау әрине. Бірақ енді сәл мүмкіндік бергенде қалай болар еді деген бір сұрақ бар. Мен Ақтөбеге қарсы түсінікті. Енді осыдан кейін ойында қалай көрсетеді, соған байланысты бір шешім қабылдаса жақсы болар ма еді. Қазақ бапкерлері бір кішкене өздерін жұмыс істеуге мүмкіндік алса, өздері көрсетсе осындай командалар деген ой ғой менікі. Қазақ футболының жанкүйері ретінде. Бірақ енді шынымен де қарап тұрсаңыз, 7 ойында мынандай нәтижемен енді Ақтөбенің жанкүйерлері Мұхановты қалай шығарып салды, сол секілді шығарып салды да, бірақ енді есесіне қазақ бапкері деген нәрсе ғана. Иә. Енді бұл матчта Ақтөбе жеңді, гол 3 ұпай сыйлады командаға, және Ақтөбе осы ойыннан кейін 17 ұпайға ие болды. Тамаша. Иә. Қадірменді көрермендер, Олимпиад футболдан Қазақстан чемпионатының негізгі демеушісі ол Олимпиад букмекер кеңсесі. Кешегі ойындар дәл осылай аяқтап Ақтөбе әдемі нүктесін қойып берді. Енді бүгін 2 матч өтті. Мақтарал Каспиді жеңді. Бұл кішігірім бір сенсация деп айтуға болады. Каспи енді қалай дегенмен де алғашқы үштікте ғой. Мақтарал өзі бір ақ рет жеңген Ақсуды. Екінші жеңіс Билал Сибайхи, Бруно 2-1, Тайкеновтың бір ғана пенальти. Бұл жерде Ақтөбеде тұрақтылық жоқ, Каспиде тұрақтылық жоқ байқасаңыз. Каспиде де тұрақтылық жоқ. Соған таңым бар. Костов жақсы бапкер, комбинациялық футбол ойнайды. Білікті бапкер. Сондықтан неліктен бұлай болып жатқандығы түсініксіздеу болып тұр. Енді бір сәл де болса бір фактор бар деп ойлаймын. Сибайхидің өзінің бұрынғы командасына қарсы бір екесе мотивациямен ойнаған шығар, сондықтан гол салған шығар деген бір кішігірім ой бар. Ол да болуы мүмкін. Иә. Ерекше ойнайды ғой. Ерекше ойнайды ғой. Қалай болғанда да бұрынғы командасына қарсы өзінің шын мықты екенін дәлелдегісі келеді кез келген ойыншы. Бұл бір. Енді Каспидің неліктен осындай болып жатқандығын ішкі себептермен іздеу керек шығар. Әйтпесе ойыны керемет Каспидің. Осының алдында Астанамен қалай ойнады? Мен көзім қуанды. Астанамен қорғаныста жатып алып қарымта шабуылға шыққан жоқ. Астанамен кәдімгідей шабуылды ойын қойды. Міне осындай командалар біздің чемпионатта аз ғой өзі. Иә. Саусақпен санарлықтан қалғанымыздың барлығы қарсылас қандай ойын ұсынады, соған байланысты қорғаныста жатамыз да, қарсы шабуыл жасап, реті келсе стандарттан гол соғып, ұпай алып тырысамыз. Сондықтан осындай командалар қажет ақ бізге. Мына Мақтарал секілді, Каспи секілді. Мақтаралдың ойынын айтыңызшы, қандай керемет комбинациялық футбол ойнады кеше. Каспиге қарсы аутсайдер болса да шабуылдай береді. Аутсайдер болса да шабуылдайды. Шабуылдайды. Енді екі ақ жеңіс бар деп отырмыз ғой. Бірақ осындай командалардың жігері, мысалы Ферапонтовты қуанта тағы бір қазақ бапкері. Енді қазақ деп отқан біздің елдің бапкері дегеніміз ғой. Осындай бапкерлер осындай ойын қойса командаларға. Ортан қол нәтиже көрсетсе мүмкіндік берсек, бапкерлердің тәжірибе жинап шыңдалса, бұл ертеңіміздің жарқын көрінісі ғой деп ойлаймын. Сондықтан Мақтарал секілді бапкер шетелден іздемейміз дейсіз ғой. Шетелден іздемесек. Білмеймін енді, ол бөлек әңгіме ғой. Адиевтің қанша шұбаққа шығаратындығын білмеймін, бірақ Адиевтің көрсететін ойынын осы Москаленко, Горовенколар да көрсете алады ау деп ойлаймын өз басым. Мүмкіндік берсе. Мүмкіндік берсе. Енді бәлкім бір бағы жанып Адиев бір жақсы нәтижеге қол жеткізер. Кім білген? Сенейік. Енді осындай міне қазақ футболына Мақтарал секілді, Каспи секілді, Ферапонтов секілді бапкермен командалар қажет ақ. Иә, міне Тайкеновтың пенальтиден гол соққан сәті. Жалпы осы турда бір ғана пенальти болған жоқ. Жаңағы Қызылжардың ойында пенальти болды. Осы матчта пенальти болды. Бұл жерде Атырауда пенальти болды. Атыраудың иә ойында пенальти болса Қызылжармен. Ал енді Мақтарал бұл матчта осылай әдемі жеңісті голды соққан. Бұл да қателік қой енді қарап отырсаңыз. Қақпашы шығып кетті, қорғаушылар аяғына дейін ойнаған жоқ, сол мүмкіндікті жақсы пайдаланып кетті. Иә, міне Бруно бұндай голды бразилиялықтар жалпы бұндай қателікті бразилиялықтар кешірмейді ғой. Кешірмейді. Әдемі гол, дәл соққы, қорғаушы да қақпашы да бұл жерде енді түсініксіз қандай қимыл, неге бұлай жасағанын. Осылайша Бруно бұл матчтағы
Мақтаралдың жеңісті голды соқты. Жалпы өз алаңында Мақтаралмен ойнау біраз команда үшін қазір қиын айналғандай. Оңай емес. Бұл кездесуде 3 ұпайға Мақтарал ие болды және қазір 9 ұпай бар. Дегенмен әлі де турнир кестесінде қауіпті аймақта тұр. Соңғы орында тұр. Дәл осы мысал қазір Бруно, Сибайхи секілді көшбасшылар командаға қосылды. Жарақатынан айығып деген секілді, қызыл қағазынан айығып. Енді міне осындай матчтарда әдемі көрсетуде. Бұл ойында Каспи тағы да жеңілді. Соңғы ойын Тараз Ақжайық жаңа ғана матч аяқталды. Нұркен Мәзбаевтың командасы бірінші орынға бірақ шықты. 21 ұпай. Міне нағыз үлгі болатын команда деп айтуға болатын шығар енді. Толық келсем, Қазақстан чемпионат басталмай тұрып, Тараз 11-ші турдан кейін бірінші топ бастайды десе ешкім сенбес еді. Өйткені басым бөлігі өзіміздің қазақ жігіттері, оның ішінде Тараздағы жігіттері. Елдос Ахметов капитан болып жүр, Бауыржан Байтананың ойыны қандай. Абзал Таубай, Әлішер Сүлей көп қазақ жігіттері. Енді соған қарап біз ойладық, бұл аутсайдерлердің қатарынан көрінетін команда болар-ау деп. Жоқ, әдемі футбол көрсетіп жатыр қазір Тараз. Шабуылда да кешегіде Ақтөбе 3-0 қалай өтті. Енді ол бөлек әңгіме. Бірақ Тараздың ойына келетін болсақ, ойында бар, жігерде бар, жігіттерде барлығы бар. Соның арқасында қазір топ бастап тұр. Міне, нағыз қазақ футбол, нағыз қазақтар ойнасын деген бір сөз бар ғой. Сол осы Тараз командасы және соның жақсы бір дәлелі болып тұр. Иә, бұл кездесуде алаң иелері өте әдемі. Өте әдемі, енді Ақжайық қазір турнир кестесінде 11-ші орындағы 11 ұпайы бар команда. Жалпы оралдық жігіттер де қазір жап-жақсы ойнап жүр. Өткенде жаңа Астанаға қарсы матч қандай керемет болды деген секілді. Енді мына жерде жылдам гол Тараз сапында Гамахов болгариялық ойыншы жартылай қорғаушы есеп ашып берді. Алаң иелеріне әдемі бір қуаныш сыйлады. Одан кейін мынау матчтың аяқтылары тұсында Сүлей есепті еселеді. 90-шы минуттан кейін гол соқты. Нүктесін қойды. Тараз осы қарқынмен маусым соңына дейін жалғастыра ала ма? Қалай ойлайсыз? Әлде легионердің әй керегі ау деген бір ой келе ме? Керегі, керегі, өйткені маусым бізде қысқа емес қой. Иә. Ертең жарақаттар болады, ойыншылардың психологиялық бір сүреңсіз ойын көрсететін сәттері болады. Оның үстіне қызыл қағаз бен сары қағазды ешкім әлі алып тастаған жоқ. Ондай да ойыннан шеттетілетін ойыншылар болуы ғажап емес ол ойын ғой. Сондықтан Таразға енді керек, бірақ чемпионатты осы қалыпты бірінші алтынды жылы болады деп айта алмаймын Таразды. Бірақ енді сол өте жақсы мүмкіндік бар, 4-ші орын, 5-ші орыннан көрінуге. Тіпті 6-ші орында аяқ басса да жаман нәтиже болмайды Тараз үшін осындай ойынмен. Маусым ұзын, сондықтан әлі ұпай жоғалтады Тараз, сөзсіз. Оған енді Астананың қазір қалай қарсынан алып келе жатқанын көріп отырсыз. Матч сайын Астананың, енді бірін айтып бірге кетіп жатырмыз ғой, ойынның күшейіп келе жатқан деңгейін өсіп келе жатқаны көрінеді. Міне осындай командалар басқа команда болсын тобыл қайта тұруы мүмкін ертең. Осы командалар ертең алдын орап кетуі әбден мүмкін. Сондықтан Тараз енді алтын алады деп айта алмаймын, бірақ өте жақсы ойын көрсетіп, бір үздік өздерінің ойынын көрсетіп, бестік алтылықта ойын көрсетуі мүмкін. Мен бір түсінбейтін нәрсем, Ньюадзи деген кәдімгі жап жақсы ойыншы бар, чемпионатта. Соны Қазақстанға келген Тараз. Соны неге алып қалмады? Қандай керемет ойын көрсетіп жатыр. Енді ол жаңа өздеріне көмекші еді ғой. Мынау не ғой? Қаржылық мәселе ғой. Команданың қаржылық мәселесі көтермейді. Бір маусым жақсы ойнаса, сіздің жаңағы легионеріңіз келесі жолы басқа ақша сұрауы мүмкін. Енді ол да бар, ол да бар. Оны кейбір команда қалтасы көтере бермейді. Ол рас. Бірақ енді жаңағы Гамаковтарыңыз аз ақша сұрайды дегенге мен келіспеймін. Ол салыстырмалы түрде әлдеқайда аз болуы мүмкін. Әлдеқайда аз болуы мүмкін. Мысалы, былтыр да Ненат Адамович, Педро Женю, қазір Астанада 8 гол ұрып жүрген жігіт Таразды ойнады, Тараз алып келді. Міне осында жігіттер нәтиже бар. Қадірменді көрермендер, Олимпет футболдан Қазақстан чемпионатының негізгі демеушісі Олимпет букмекер кеңсесі. 7 матчты талқыладық, 7 ойынды талқыладық. Нұржан, үлкен рахмет сізге. Алда 12-ші турдан да күтеріміз көп. Қызықты матчтардың барлығына куә болдық. Енді біз турнир кестесіне бір назар аударсақ, 11-ші турдан кейін қай команда нешінші орында келе жатыр? Бұл жерде бірінші орында Тараз 21 ұпай, Астана екінші орында 20, 21, 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13 кері санақ жүргізуге болады. 21-ден 13-ке дейін.
Бағдарламаны басында айтып кеттім ғой, бұл чемпионат бұрыннан өзгерек неге? Бірнеше факторларды көрсетеміз деп. Соның бір факторы, бір аргументі осы чемпионаттағы. Қазір 10-шы орыннан бастап 1-ші орынға дейін командалардың арасы бір-бір ғана қойды да. Бұндай чемпионат есімде жоқ қай жыл болғандығын. Кемі бір 3-4 команда алдыға шығып кетеді, немесе артта қалып қояды. Ортада командалар бір 6-7 қарозып кетеді дейсіз ғой негізі көбі. Қарозып кететін еді ғой. Оның үстіне 6-6-тан бөлініп ойнадық кезінде деген секілді. Сондай болатын. Ал биыл міне қазір мысалға 7-ші орында тұрған командалар 1-2 матч ұтып кетсе үздік екіліктен 1-ші орынға шығып кетуге де мүмкін. Тур сайын жалпы бұл қатар ауысып отырады. Шиелінісіп келе жатыр, сондықтан бір жақсы қызықты чемпионат көріп жатырмыз. Нағыз бір аламан бәйге болып жатқандай. Нұржан, үлкен рахмет сізге. Бізге берген уақыт осымен тәмам. Алдағы өзіңіздің жұмысыңызға сәттілік. Рахмет. Қазақ футболының өзіңіз секілді жанкүйерлер көп болсын. Қадірменді Қазспорт арнасының көрермендері, Доптуда бағдарламасына берілген уақыт осымен тәмам. Біз 11-ші турды қорытындыладық. Алда 12-ші тур тартысты матчтар күтеміз. Қазспорт арнасы қосулы болсын. Студияда мен Ерсін Ерік. Жеңісті күндерде жүздескенше.